Жалпы жәрменгеге халықтың назарына 230 тоннадан астам ауыл шаруашылық өнімдері ұсынылды. Оның ішінде ет өнімдері 60 тонна, картоп 27 тонна және тағы да басқа ауыл шаруашылығы өнімдерінің 50-ден астам түрлері қойылды. Жаңа жылдық жәрменгеге келген қала тұрғындары да ұйымдастырылған шараны құптап, халықтың қалтасы көтеретін осындай жәрменгелер жиі ұйымдастырылып тұрса екен деп тілек білдірді. Рахмет, мына ярмарка жақсы өтіп жатыр, арзан, базардың бағасы сәл-сәл төмендеу. Біздің енді жейтініміз ғой, басқа неміз бар. Рахмет, осылай бола берсін, арзаншылық болсын, бізге сол арзаны жақсы ғой. Жәрменгеге облыс әкімі Жансейіт Түймебаевтың өзі арнайы қатысып, сөрелерге қойылған ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасымен танысты. Тауық жылының оңтүстік өңірі үшін табысты жыл болғанын айтып, жыл бойына тынбай еңбек еткен тұрғындар мен шаруаларға өз алғысын жеткізді. Жарайсыңдар. Кентау, осыларыңды біз қазір мына жерде тұрақты ярмарка жасасақ деп отырмыз. Күнде сатып тұруға дайынсыңдар ма? Өздеріңіз көрдіңіздер, және облыс әкімі келіп ауыл шаруашылық тауарларын көрді. 237 тонна ауыл шаруашылық тауарлар келген. Біздің бірінші мақсатымыз осы халыққа арзан тауар жеткізу. Жаңа жылды жақсылап күтіп алса екен, көңілдері көтерілсе екен, сол басқа ой жоқ. Сол үшін аудандарға мен рахметімді айтамын. Осындай тауарларын әкеліп, басқасын әкеліп, жәндегі арзан бағамен тұтынып отыр. 20-30% жәндегі мынау базарлардан төмен. Бұл жәрменке жаңа жыл қарсаңында ұйымдастырылғандықтан мерекелік нақышта өтті. Жәрменке алаңында көкөністер мен жеміс-жидектер мен әшекейленген шырша орнатылды. Ал сауда сөрелерінің алдында аудан өнерпаздары музыкалық аспаптармен ән орындап, тұрғындарға мерекелік көңіл күй сыйлады. Жәрменке соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Динара Сәрсенбаева, Антон Семенов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.